Саламатсыздар ма? Мен Аманқос Сандуғаш Есенбекқызы Шетпе гимназиясының қазақ тілі мен әдебиеті пәні мұғалімі, 11 сыныптың сынып жетекшісімін. Педагогикалық идеялар панорамасы байқауының сабақтан соң номинациясы бойынша кітап оқу ақыл тынысы тақырыбында өзімнің идеямды ұсынғым келеді. Мақсаты қай ғасырда да кітаптың алатын орны бөлек, ал отан отбасынан басталады. Өскелең ұрпақты рухани адамгершілікке, өз елінің патриоты болуға шақыру, көркем әдебиеттегі отбасы үлгісі мен оқушылардың өз отбасы үлгісін байланыстыру. Өзектілігі қазіргі таңда балалар ата-әжесінің, ата-анасының тәрбиесінен гөрі телефон тәрбиесімен өсіп келе жатыр. Сондықтан оқушылар оқыған шығармаларындағы отбасы тәрбиесін үлгі ете отырып, өз отбасыларының құндылықтарын көрсету. Нәтижелердің ғылыми және практикалық құндылығы кітапты жүйелі оқу арқылы есте сақтау қабілетін арттыруға болады және отбасы тәрбиесімен салыстыра отырып, ұлттық құндылықтарды бойына сіңіреді. Қазіргі таңда техника мен технология қарыштап дамыған заманда кітап оқушылар саны күрт төмендеді. Сондықтан қазіргі жастар мен балалар өз ойын толық жеткізе алмайтын, сөйлеу қабілеттері төмен болып өсіп келе жатыр. Осы идеям арқылы сабақтан соң бос уақытында кітап оқушылар санын көбейткім келеді. Осы мақсатта отбасы құндылықтарын дәріптейтін кітаптарды таңдап алдым. Соған сәйкес жоспар жасадым. Жоспарға сәйкес практикалық кезеңге тоқталатын болсам, алдымен сыныбымның оқушыларына ай сайын отбасы мүшесімен байланыстырып кітап талдауға тапсырма беріп отырдым. Оқушылар оқыған кітаптармен отбасы құндылықтарын салыстырды. Ата мен әже, әке мен ана, бауырларының бойында кездесетін қасиеттерді шығармалардағы кейіпкерлермен байланыстыра талдады. Өзім де кітаптардың ішінен отбасы құндылықтарымен бірге қызықты жерлерін баяндап бердім. Нәтижесінде сыныбымдағы оқушылар кітапты жүйелі түрде оқи бастады. Оқушыларға кітап оқуға белгілі бір уақыт берілді. Бір ай сол кітап оқып келгеннен кейін Google форма арқылы тест алынды және отбасы мүшелерімен байланыстыра талдау жасалды. Осыған сәйкес үздік оқушыны анықтадық. Бұл оқымай жүрген оқушыларға да өзінің жақсы әсерін тигізіп, кітап оқушылардың саны артты. Енді сол оқуға берген кітаптарыма және оқушылардың талдауына тоқталсам, ең алдымен Мұхтар Әуезовтің Абай жолы роман эпопеясын бердім. Оқушылар бұл шығарманы оқи отырып, зере әже мен өз әжелерін салыстыра отырып, әже тәрбиесі бала өміріндегі ата мен әженің алатын орнын талдайды. Оқушылар талдауына назар салсақ. Мұхтар Әуезовтің Абай жолы романындағы Асқақ Абайдың әжесі Зере барлық әжелердің үлгісі. Абай жолын оқи отырып, Абай атамыздың өмір жолында ол кісінің маңызы үлкен екенін түсінуге болады. Қазақтың ұлы ақын жастайынан әдебиетке, шығармашылыққа баулыған осы Зере әжеміздің арқасы екені барлығына аян. Сол тәрізді әжем Қанбибі мені және менің бауырларымды жастайымыздан ертегі, батырлар жыры сияқты тәрбиесі мол шығармаларға сусындандырып өсірді. Осының арқасында қазіргі таңда мен шығармашыл жанмын және де әдебиеттің түрлі жанрларына қызығамын. Менің сынып жетекшім Аманқосова Сандуғаш апайымның берген тапсырмасы бойынша мен Абай роман эпопеясын оқып шықтым. Абайдың Зере әжесі Абайды жастайынан өлең жырларды жатқа айтуға және де көп әңгімелер айтуды үйретті. Және де бала Абайдың дана бай болуына әжесінің қосқан үлесі өте зор. Әжесі өз немерелерінің арасынан Абайды өте қатты жақсы көріп, көп еркелетті. Осы тұста мен өз әжем туралы айтатын болсам, әжем ол біздің отбасымыздың тірегі, ақылшысы және отбасымыздың ұйытқысы. Әжем мені жастайынан ертегілерге баулып, көп тәрбие білім берді. Менің осындай тұлға болып қалыптасуына әжемнің қосқан үлесі зор. Келесі шығарма Бауыржан Момышұлының Ұшқан ұя шығармасы. Оқушылар осы шығарманы оқи отырып, Бауыржан Момышұлының әкесімен өз әкесінің бойында кездесетін қасиеттер мен жақсылықтарды салыстыра талдайды. Оқушылар талдауына назар салсақ. Мен Бауыржан Момышұлының Ұшқан ұя атты кітабын оқыдым. Ол кітапта автор өз әкесін былай бейнелейді. Әке ол орны бөлек адам. Ол балаларын қалай асырасам екен, қалай тамақтандырсам екен және қалай киіндірсем екен деп уайымдап жүреді. Әке оларға өзінің мейірімін, тәрбиесін беруге міндетті адам. Менің де әкем сол шарттарға сәйкес келеді. Ол жұмысқа кеткен кезде біз оны сағынамыз. Үйге келген кезде барлығына көңіл бөліп, біздің жағдайымызды қадағалап отыратынына менің көңілім шығады. Менің әкеме үлкен алғыс. Бауыржан Момышұлының Ұшқан ұя әңгімесіндегі әке бейнесі маған өз әкемді есіме түсіреді. Менің әкем жүрегі кең, мейірбан кісі.
айналасындағы бала-шаға, туған-туыс алдында үлкен жауапкершілікті сезіне білетін жалғыз кісі. Менің әкем бізді үнемі қуантуға тырысады, сөзінен бұрын ісімен бізге тәрбие береді. Мен үшін мінсіз әке бейнесі тура осындай. Шығарма бұл Шерхан Мұртазаның Ай мен Айша шығармасы. Оқушылар осы шығарманы оқи отырып, яғни аналардың үлгісі болған Айша анасымен өз анасының бойында кездесетін құндылықтарды, ерекшеліктерді талдайды. Мен Шерхан Мұртазаның Ай мен Айша кітабын оқыған болатынмын. Бізде басты кейіпкер Айша анамыз. Туындыда Айша анамыздың балаларын жетілдірудегі өзінің басынан кешкен қиындықтары айтылады. Және де Айша анамыз өзінің балаларын тілеуін тілеп, дұрыс тұлға болып қалыптасуға өз септігін тигізген. Айша анамыз нағыз аналардың үлгісі деп ойлаймын. Өз анам туралы айтатын болсам, менің анам да үлгі болардай адам деп ойлаймын. Өйткені бауырларым да мені өзгелерден кем болмасын деп барын салып еңбек етуде, бізді әрдайым дұрыс жолға салуда, жақсылық жасауға итермелейді. Сол себептен мен өз анамды қатты жақсы көремін. Келесі шығарма бұл Сайын Мұратбековтің Жабайы алма шығармасы. Бұл шығармада бауырлар арасында қарым-қатынас өте жақсы суреттелген. Осыны оқи отырып, оқушы бауырлардың адам өміріндегі алатын орнын, маңызын талдайды. Мен Сайын Мұратбековтың Жабайы алма кітабын оқыдым. Жабайы алма әңгімесінде бауырлардың арасындағы қарым-қатынас айрықша көрінеді. Мысалы, Назира әпкесінің соғыс кезіндегі бауырларына деген көмегі, бауырларына деген ыстық ықыласы, қамқорлығы көрінеді. Осы сияқты менің де бауырларым көп. Біздің де бауырларымыздың арасында кейбір болатын қиындықтарда біз бірлесе отырып осыны жеңуге тырысамыз. Және де бауыр барда бақыттысың дей көрме демекші. Осы әңгімені оқығаннан кейін мен бауырларымның рөлі қаншалықты маңызды екенін түсіндім. Келесі шығарма бұл Шыңғыс Айтматовтың Алғашқы ұстаз деген шығармасы. Бұда үлкен жетістікке жеткен Алтынайдың жетістікке жетуіне өзінің алғашқы ұстазы Дүйсен ұстазының еңбегі зор екені айтылады. Оқушылар осы шығарманы оқи отырып, ұстаз бойындағы құндылықтар, оқушымен байланыс, ұстаздың адам өміріндегі алатын орнын салыстыра талдайды. Ұстазы жақсының ұстанымы жақсы демекші, бізге ата-анамыздан кейін білім мен тәрбие беретін ол біздің ұстазымыз. Менің ұстазым, менің құрбым секілді, түсінігім мол жан. Бізге білім нәрімен сусындатып қана қоймай, өзінің ылғи да ақыл-кеңесін айтып отырады. Шыңғыс Айтматовтың Алғашқы ұстаз әңгімесіндегі Алтынай өзінің ұстазынан қандай үлгі алса, мен де өз ұстазымнан сондай үлгі аламын. Мен өз ұстазыммен мақтанамын. Шыңғыс Айтматов бұл шығармасында жазушы бұл туындысы арқылы әр оқушыға алғашқы ұстаздың маңызды екенін жеткізеді. Алтынай секілді әйгілі профессорлардың шығуына Дүйсен секілді жанашыр ұстаздар үлкен рөл ойнайды. Мен де сол секілді алғашқы ұстазымды үлгі тұтамын. Себебі ең алғаш бізге тәртіп пен білімге және әріптерді үйреткен сол жандар. Қорытындылай келе, артық ғылым кітапта ерінбей оқып көруге деп Абай атамыз айтқандай, кітап адамзат баласының баға жетпес асыл құндылығы, ғылымның қайнар бұлағы. Жастай берген тәрбие жас шыбықты егендей деп Ыбырай Алтынсарин айтқандай, адамзат бойына жас кезінде отбасының берген тәрбиесі дұрыс қалыптасуына, болашақта тұлға болып жетілуіне маңызы зор. Осы негізде оқушы бойына көркем әдебиеттер арқылы құндылықтарды сіңірсе, жаңа Қазақстанның рухани бай, көшбасшы тұлғасы болып қалыптасары хақ. Назарларыңызға рахмет.